Үндістанда жолаушылар пойызы қақтығысып, 10 адам опат болды, тағы 25 тұрғын әр түрлі жарақатпен ауруханаға жедел жеткізілді. Оқиға Андхра-Прадеш штатында болды. Темір жол апатына вагондардың рельстен шығып кетуі себеп. Алдын ала тергеу бойынша пойыз жүргізушісі дабыл шыққанын байқамай қалған. Айта кетерлігі, Үндістан темір жолдары әлемдегі 4-ші ірі темір жол желісі саналады.